жақындап қалды бәрі. Эх, сабақ бітті. Мектеп аяқталды. Дұрыс айтасың, бауыр. Эх, зерде бітті. 2 миллион кетті. 2 миллион кетті. Бүгін шипажай кетейін деп тұр. Бірақ сендерге ең бастысы сәттілік болсын. Ай, әлем чемпионатында футболдан, тіпті чемпиондар лигасында шипажайға жолдама берілмейді. Бұл тек зерделі отбасы интеллектуалды ток-шоуында ғана. Бүгін финал Ақтық мәре. Ассалаумағалейкум, армысыздар жетісу арнасының көрермендері. Эфирде зерделі отбасы. Ақжоловтар әулеті, Мұсаевтар әулеті, қош келдіңіздер. Ал енді бірден керемет көтеріңкі көңіл күйде бастайық деген мақсатпен мен қазақтың мега жобасының жұлдызы бейбіт Мұсаев ағамыз бір әннен шашу шашса, мен сүйемелдейін. Мархабат. Туған өлкеміз Қоғалы өңірінің не арналған Қоғалай деген әннен бір қайырып берейін. Бәрекелді. Маусым мамыр айында ше, маусым мамыр ахо, малғұдықтан ай су ішер, абыр сабыр ай Қоғалай, қоңыр салқын ай малғажай. Қоғалай, қоңыр салқын ай малғажай. Бәрекелді. Студия төрінде Кенже апайымыз отырғаннан кейін бұл кісіден де ән сұрамасақ орынды болмас. Кенже апай, мархабат. Қалғаны Латифан орындап берейін. Ай, өйде. Жаңа салғаны көктемнің түріндейсің. Деу! Піскен алма жайсаңның бүріндейсің. Күлше берген баладай алдай түсіп, бер жағың мен әшіені күлімдейсің. Ағашан Латипа, гүлмайдан Латипа, бірді шық бірді яң беу-беу Латипа. Ағашан Латипа, гүлмайдан Латипа, бірді шық бірді яң беу-беу Латипа. Латипа! Бәрі келді! Ал енді ақындар айтысына қазір шығатын, мынау енді айтыскерлерді шақырайық. Олай болса, мынау талай дүлде шауып жүрген, мінекей айтыскер ақ, ана Шаншар театрға келген, Музарт қайда, Музартқа, Музарт шығу керек мына жерге деп әзілдеуді тоқтатайық. Бүгін Ақтық мәре, сонымен сіздерге сәттілік болсын. Сайыс болғаннан кейін топтың аты, топтың ұраны деген болады. Ақжол тобы, бастайық. Ақжол тобы деп өзім айтып жібердім, себебі сіздер түсірілімге бірнеше рет келдіңіздер, сонда да дәстүр бойынша бастайық. Топтың аты Ақжол тобы. Бәрекелді. Ұранымыз Ақжол мен алға, биікке, санға. Бәрекелді. Мұсаевтар әулеті? Біздің тобымыздың аты Бірлік тобы. Бірлік тобы береке. Бірлік тобы береке, иә? Жақсы тамаша. Ай, бірлік. Бірлік тобы. Ал, құрметті отбасылар. Сіздерге біріншіден сәттілік жолдас болсын. Әмин. Сайыс әділ, ереже сол қалпында. Бай. 5 кезең. Бірінші кезең кім жүйрік? Алғашқы сұрақ. Шығанақ романының авторы кім? Сіздерге ойлануға 10 секунд, қарсыластар содан кейін бірақ жауап береді. Шығанақ романының авторы кім? Кім емес пе? Айтшы. Білес. Жансы көріп пе? Қарсыластар. Ғабиден Мұстафин. Ғабиден Мұстафин. Қорытынды бір ұпай. Екінші сұрақ. Ұлттық валюта. Теңгеміздің айналымға енгізілген уақыты. Ұлттық валюта теңгеміз енгізілген уақыты 93 жылы қараша айында енгізілді. 15 қараша 1993. Дұрыс. Үшінші сұрақ. Шоқан Уәлихан. Қай жасында Сібірдегі кадет корпусына оқуға түседі? Ақжол тобы. Ойлануға 10 секунд, содан кейін барып қарсыласыздар.
қай жасында Сібірдегі кадет корпусына оқуға түседі? Енді қанша дегенмен алыс жерге жіберген. 17. Сол кадет корпусына барып тұрып, қай жасында барғанын түскенін білмей тұрмыз да, сонда болғанбыз. Жақсы, уақыт болды, жауап бар ма? Шамамен 13-14 жасында деп ойлаймыз. Қарсыластар? Так, кадет корпус ол кісі өзі 30 жасын шамасына қайтып болса, қазір болмаса жас. 20 корпус келсе. Қас. Қай жасында? 16-18 жасында емес пе? 16-18 деп ойлайсыздар. Сонымен дұрыс жауабы 1847 жылы 12 жасында барған екен. Қала рас, өнер білім қайнаған жер, тұтқын ғып надандықты байлаған жер, егілген ескіде өнер ағашының жемісі қызыл гүлі жайнаған жер. Қай ақынның өлеңі? Авторы кім? Сіздерге ойлануға 10 секунд береміз. 4 секунд өтті. Мұқағали Мақатаев емес пе? Мұқағали Мақатаев. Қарсыластар. Мағжан Жұмабаев. Дұрыс айтасыз. Мағжан Жұмабаев. Келесі. Елімізде өтетін Алтын домбыра республикалық ақындар айтысының екі дүркін жеңімпазы. Бас. Кім ғой? Біздің қайтадан ғой фестиваль. Ой, Бұлғақов қой. Жандарбек Бұлғақов. Қарсыластар. Қашан дейсіз? Қай жылы дедіңіз? Жылын айтпадым. Алтын домбыраның екі дүркін жеңімпазы. Мұхтар Нияз. Дұрыс. Келесі сұрақ. 8 жердегі алтын қанша? 6. Иә? 8 жердегі алтын? 48. 8 жердегі алтын? 48. Қасиетті сан, 7-ші сұраққа келдік. 7 деген қазақта қасиетті сан ғой. Иә. Балаларға арналған кино, 6 жасар алпамыз, я болмаса алпамыз мектепке барады, я? Осы туындының режиссері? Режиссер дұрыс қой. Енді басқа. Тәртіп талақ болу керек. Шәкен Айманов. Абдулла Қарсақбаев, бәрекелді. Күләш Байсейітованың әкесі кім? Келе қарсықан. Күләш Байсейітованың әкесі кім? Өзің сәбілмейді. Байсейіт? Ол күйеуінің бесі. Атасының есімі ол. Күләш Байсейітованың әкесі. Он секунд өткен жоқ. Уақыт. Жақ. Енді болар. Қай басасын ба? Басу керек па? Жаныс қызы. Күләш Байсейітованың әкесі Жасын. Жасын. Байсейітова Күләш. Жаныс деген Жасын. Таласбай берсек. Энтомология ғылым саласы нені зерттейді? Қан. Энтомология ғылым саласы нені зерттейді? Энтомология. Энтомология. Ғылым саласы нені зерттейді? Энтомология ғылым саласы. Энтомология. Я көр. Ал көріңіз бе жауаптар ма? Жәндіктерді зерттейтін ғылым. Мүмкін. Энтомология ғылым саласы жәндіктерді зерттейді екен. Тамаша. Отчеты. Соңғы сұрақ. Жетісу телеарнасынан көрсетілетін Бағбан бағдарламасының жүргізушісі. Бағбан бағдарламасының жүргізушісі кім? Бағбан. Жауап бар ма? Гүлжан.
қарсыласты? Жоба бар, жоба. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Ана шалқар шығар деп ойлаймыз, білмеймін, жас жүргізуші бар ғой, еркек адам жүргізеді. Ол кісі Таңжар бағдарламасы. Дұрыс жауабы журналист Мөлдір Сапарова. Кім жүйрік аяқталды? Сонымен ұпай сандары. Ұпай сандары. Ақжол тобы бірінші кезеңде 6 ұпай жинадыңыздар. Бірлік тобында 1 ұпай. 3 сұрақ жауапсыз қалды. Екінші кезең логикалық сұрақтар. Алғашқы логикалық сұрақ. Саябақтың ішінде 6 орындық тұр дейді. Оның екеуін бояп қойды. Саябақта неше орындық қалды? 6 орындық сол орында тұр. Бәрекелді, жауап қалды. Келесі. Жаңбыр жауған кезде кімнің шашы су болмайды? Жаңбыр жауған кезде кімнің басы су болмайды? Бірлік тобы. Шапты киген адамда. Тақырбас. Жаңбыр жауған кезде кімнің шашы су болмайды? Тақырбас адамның. Тақырбас адамның. Дұрыс жауап қалды. Бәрекелді. Келесі. Шайды қайғылмен араластырасыз. Шайды қасықпен араластырамыз. Дұрыс айтасыз, яғни қасық бар қолмен, е? Бәрекелді. Үлкен ағасында 2 кәмпит, ал інісінде 12 кәмпит бар. Үлкен ағасы інісіне неше кәмпитті алғанда, олардың кәмпиттер саны теңесе? Үлкен ағасы кіші інісінен қалай алғанда дейсіз, қайтадан бір айтыңызшы? Үлкен ағасында 2 кәмпит, ал інісінде 12 кәмпит бар. Екеуінің кәмпиттері тең болу үшін, олардың кәмпиттерінің саны теңелу үшін қалай болды? Екеуінің кәмпиттері саны теңелу үшін қазір міне. Неше кәмпитті алғанда, яғни? 12 өзің. Жоқ бар ма? Неше кәмпит? 10 секунд өтті болады. 4 кәмпитті алғанда 6-6 болады, оған тең болады. Дұрыс емес. Жоқ, қазір. Ағасында 12 кәмпит, інісінде 2 кәмпит. Үлкен ағасында 2 кәмпит, ал інісінде 12 кәмпит. Үлкен ағасы інісіне неше кәмпитті алғанда, олардың кәмпиттерінің саны теңесе? 10. Дұрыс емес. Яғни дұрыс жауабы 5. Енді есептесеңіздер, мінекей дұрыс шығыпты. Келесі логикалық сұрақ. Тоғайда 10 қарға отыр. Аңшы екеуін атып тастады. 10 қарға қалды. 10 ғана қалды? Иә. Тоғайда 10 қарға отыр, екеуін атып 2 қарға қалды ғой. Сол атқан екеуі қалды. Жауап қабылдасақ болады. Ал енді құрметті отбасылар, жұмбақтарға кезек береміз. Жұмбақтың шешімін тауып көрейік. Логикалық сұрақтар аяқталды. Санда бар, сапада жоқ, қанда бар, қарада жоқ. Санда бар, сапада жоқ, қанда бар, қарада жоқ. Тамаша. Өзі өтпеймін дейді, өтпесті өткізем дейді. Өзі өтпеймін дейді, өтпесті өткізем дейді. 10 секунд өткен жоқ. Өзі өтпеймін дейді. Өзі өтпеймін дейді, өтпесті өткізем дейді. Мен айтайын. Ине жіп. Қалай? Ине. Ине жіп. Қарсыз. Тіл? Жоқ. Бұл әрине қайрақ. Келесі жұмбақ. Тәбетін ашсаң, тамағы лашсаң. Қалай? Тәбетін ашсаң. Тәбетін ашсаң, тамағы лашсаң. Тәбетін ашсаң, тамағы лашсаң дейді. Ладжан дейді. Тәбетін ашсаң, тамағы лашсаң. Тәбетін ашсаң, тамағы лашсаң. Лас дейді, лас екен тамағы жан. Лас шаң ба? Жан. Бұл енді жан ба? Жан. Ол не ғой? Мен айтайын. 10 секунд өтті болады. Асқазан деп қойды. Бұл әрине құрметті отбасылар, шаң сорғыш.
Тәбетті тұра тамақ. Келесі. Белі бүкір алысқа түкір. Малтық. Белі бүкір алысқа түкір. Бұл әрине малтық. Бәрекелді. Соңғы жұмбақ. Жүзімен шабады, шүйдесімен соғады. Жүзімен шабады. Кел, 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 кел. Масы. Жүзімен шабады, шүйдесімен соғады. Папаң әкер. Шүйдесімен. Шүйде, шүйдесімен соғады. Жүзімен шабады, шүйдесімен соғады. Жүзімен шабады. Қайрақ мен емес. Шүйдесімен соғады. А не ғой? Шалғы, орақ. Жоқ. Жоқ, жоқ. Балта. Дұрыс айтасыңдар. А, несі? Мінекей, құрметті отбасылар, екі кезеңді артқа тастадық, ұпай сандарын бірге білейік. Екінші кезеңде Ақжол тобы қоржынға екі ұпай жинадыңыздар. Бірлік тобы сіздерде 5 ұпай. Бірінші кезеңде сіздер алға шықсаңыздар, мінекей, енді сіздер алда тұрсыздар. Дегенмен әлі алдымызда 3 кезең бар. Үшінші кезең, білесіздер ғой, өнер алды. Қызыл тіл. Ал балалар, аналарымызға жол берейік. Сайыстың ережесі соғалпы, мақалдың я болмаса мәтелдің бастапқы бір немесе екі сөзін оқиым, сіздер дұрысын жалғастыру керексіздер. Топ капитандары Мақсатаға, Бейбітаға көмектессеңіздер болады. Асылхан, Расул, сіздерге де бұл қатысы бар көмектесу жайында. Ал бастайық. Ананың сүті бал. Әкенің сөзі бал. Қарсы бастар. Баланың тілі бал. Баланың тілі бал. Жоқ, қабылдаймыз. Келесі. Алғы салған арымас. Қалай? Алғы салған арымас. Алғы салған арымас. Батасыз құлдарымыз. Қалай дедіңіз? Батасыз құлдарымыз. Қарсыластар. Қарғы салған жарымас. Қарғы салған жарымас. Бәрекелді, дұрыс. Келесі. Бөтен жердің гүлінен. Қалай? Бөтен жердің гүлінен. Иә. Бөтен жердің гүлінен туған жердің тікен артық. Өте дұрыс айтасыз. Келесі. Түйенің бурасы жақсы. Түйенің бурасы жақсы. Жалғасы. Иә. 10 секунд өтпеді. Баспайды. Түйенің бурасы жақсы. Уақыт. Бар ма жауап? Жоқ, білмеймін. Қарсыласыз. Болжам, түйенің бурасы жақсы, сөздің турасы жақсы. Әрине дұрыс, сөздің турасы жақсы. Келесі. Дос басқа қарайды. Дұшпан аяққа қарайды. Дос басқа қарайды, дұшпан аяққа қарайды. Сайыс басталған, мен сіздердің әлі аяқтарыңызға қарамадым. Жақсы, енді сұрақтарға кезек береміз. Ақбілек романының авторы. Жүсіпбек Аймауытов. Ақбілек романының авторы Жүсіпбек Аймауытов. Дұрыс, бәрекелді, тамаша. Үздік актриса номинациясы бойынша алғашқы Оскар жүлдесі кімге берілді? Бірлік тобының емес. Ей, маған айтты. Қазақстан? Ақылды сәркел. Оскар Қазақстан емес пе? Үздік актриса номинациясы бойынша алғашқы Оскар жүлдесі кімге берілді? Білмедім, көрейін. Ең алғаш актриса номинациясы бойынша. Одан кейін деп тұр. Ол көне жыл болған жоқ па? Жауап бар ма? Анам жауап берсе, лажы ма? Кім дейсің енді? Сол ғой, көп тұр. Білмеймін. Сізді көп қарай. Жоқ, баша алған жоқ ондай. Үздік актриса. Сонымен тетікті бірінші болып бастыңыз. Меруерт. Қарсыласыз. Менің жоба Мерилин Монро болу мүмкін. Алғашқы Оскар болса. Дұрыс жауап. Қазақстан ол шетелдік. Үздік актриса номинациясы бойынша алғашқы Оскар жүлдесі кімге берілді? Бұл әрине Джанет Гейнор атты актрисаға, шетел актрисасына ең алғашқы Оскар номинациясы берілген. Оскар деген ол мировой жүреді ғой. Мен Мерилин Монро деп. Бірақ өкінішке орай енді сіздің жауабыңыз дұрыс болмады.
білмейді екен даже. Келесі. Енді батырлар жырынан бір сұрақ болсын. Ер тарғынның жары кім? Ер тарғынның жары. Ойлануға 10 секунд қана уақыт. Құлағым. Уақыт? Құртқа деп ойлаймын. Қарсыласқа? Ай, бой онда бітті ғой. Ер тарғынның жары, сіздерде жоқ па жауап? Ер тарғынның жары ақ жүніс. Ой, иә. Ал кеттік келесі. Мәскеудегі нөмірі 891-ші мектепке кімнің есімі берілген? Мәскеудегі оқушылар оқитын қарапайым. Нөмірі 891-ші мектепке кімнің есімі берілген? Уақыт, жауап бар ма? Бауыржан Момышұлы болу мүмкін. Рахымжан Қошқашбаев. Қазақтың батыр қызы Әлия Молдағұлованың есімі берілген екен Мәскеуде. Дегенмен де еңбегі бар ғой. Керемет. Соңғы сұрақ. Литваның астанасы. Литваның астанасы Рига. Қарсыласқа? Иә. Прага ғой, Прага. Жоқ, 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 Прага емес. Айтуға бола ма? Көріңіз, шатсыз ба? Мен айтамын. Иә, күтейік. Күтесіздер, иә, екінші жауап болса күтіңіздер. Литваның астанасы. Пожалуйста, бір мүмкіндік беріңізші. Бір жауаптан кейін болады мүмкіндік. Вильнюс деп айтайыншы, Вильнюс. Вильнюс деп. Я Вильнюс деймін сол. Соны айтайын дедіңіз бе? Жауапты қабылдасақ болады. Бұл әрине ереже бойынша, Кенже апай. Ереже бойынша. Мінекей, құрметті отбасылар, үш кезеңді де артқа тастадық. Ұпай, стандарт. Өнер алды қызыл тіл сайысында Ақжол тобының анасы 5 ұпай жинапсыз. Бірлік тобының анасы қоржында 2 ұпай. Төртінші кезең, балалардың сайысы тапқан тікі. Ал, келіңіздер. Ереже бойынша сонымен ұпай сандары әзірге. Алда сіздер келе жатқандықтан бірінші болып ұяшық таңдайсыз, Асылхан. Экранға назар аударайық. Бесінші ұяшық. Көрейік, бесінші ұяшық. Ойлануға бір минут қана уақыт, ата-аналар мүлдем көмектеспейміз. Сыбырлап қойсаңыздар, бір ұпайды алып тастаймыз. Болмайды. Бір минут қана уақыт береміз. Жауап бар ма? Жақсы. Елтаңба. Көрейік барлығын ашып. Дұрыс, бәрекелді. Тағы да бізге мінекей 9 үй ашық шығады қазір. Енді кезек Расул өзіңде. Қай үй ашық? 4. Көрейік. Төртінші үй ашық ашылса. Сізге де бір минут уақыт. Ата-аналар көмектеспейміз.
Бола ма? Әрине, бірақ әлі уақытым бар негізі. Нақты жауап болса, әрине болады. Сандық қой. Сандық? Иә. Ал көрейік. Дұрыс, бәрекелді. Ақ жол тобы, баршаларыңыз қатысаңыздар болады. Есептің шешімін табу. Бұл жерде де 1 минут уақыт. 88 қосылған 188. Оған қосамыз 63-ті. Аламыз 50, қосамыз 25, аламыз 3, қосамыз 1. Тең болады неше? 1 минут уақыт. Уақыт? Қасқан бір. Қасқан бір. Қасқан бір. Екі. 314. 314. Көрейік. 312. Мен тұрғы шешіппін. Ал келесі есеп шықса? Ал есеп, өздерің іштен есеп. Мұсайып, дара өлерді. Баше 240. 77, қосылған 197. Оған қосамыз 56-ны. Аламыз 60, қосылған 15, аламыз 4, қосамыз 1. Тең болады неше? 1 минут уақыт. Уақыт? 282. 282? Көрейік. 282. Дұрыс, бәрекелді. Тапқан тапқандықы, ұпай, сандар. Ақ жол тобы Асылханның арқасында қоржында бір ұпай. Бірлік тобы сурет табылды, есептің шешімі шықты, екі ұпай. Бесінші, соңғы. Осымен бұл бағдарламаның маусымы да аяқталады. Шешуші кезең. Ал топ капитандары келіңіздер. Ортақ 10 сұрақ білесіздер. Тетікті басып барып жауап береміз. Ойлануға 10 секунд уақыт. Нақты бір жауап. Аналарымызбен ақылдассақ әрине болады. Бастайық, алғашқы сұрақ. 1910 жылы Міржақып Дулатовтың «Бақытсыз Жамал» романы қай қалада басылып шықты? Бірлік тобы. Верный Алматы қаласы емес пе? Алматы қаласы сол кездегі верный атауымен ба? Қарсыластар. Уфа қаласы деп ойлаймын. Уфа қаласы деп ойлайсыз. Дұрыс жауабы 1910 жылы Бақытсыз Жамал Қазан қаласында басылып шыққан екен. Қазан қаласында.
алғашқы махаббат көркем фильмінде аспаңыздар. Алғашқы махаббат көркем фильмінде басты рөлді сомдаған әнші. Алғашқы махаббат фильмінде басты рөлді сомдаған актриса, иә? Әнші. Әнші? Әнші Баян Есентаева. Аспаңыздар. Мейрамбек Бесбаев. Дұрыс. Болды, жарайды, болды. Келесі. Конечно, сол. Гиннестің рекордтар кітабына енген әлемдегі ең кішкентай қала. Бірлік тобы. Ең кішкентай қала әлемдер. Гиннес рекордтар кітабына енген екен. Әлемдегі ең кішкентай қала. Қала сан, объемнан, ә? Біздің Қазақстанның қалалары одан үлкен. Кез келген аймақтың қалалары одан үлкен. Бұл әлемдегі ең кішкентай қала екен. Әлемдегі әйгілі қала. Қала ма мемлекет? Әйгілі емес, ең кішкентай қала. Қала. Әлемге әйгілі өзі аты. Ол жағын білмедім мен. Әйгілі ме, әйгілі емес пе? Гиннестің рекордтар кітабына енген әлемдегі ең кішкентай қала. Бейбіт аға 10 секунд уақыт өтті. Йосу десең бе? Қарсыластар. Ватикан мемлекетіндегі бір қала шығар. Дұрысын айтсақ, Хорватияның Хум қаласы. Білмеймін. Бұл елді мекенге қала мәртебесі 11-ші ғасырда берілген, мың жылдық тарихы бар шаһарда шіркеу, дәрігер, сот, полиция, өрт сөндіруші қызметкерлері, тіпті қаланың өзіндік сайты бар екен. Ол жерде небәрі 12 ғана үй, бірақ барлығы да бар. Ал кеттік келесі сұрақ. Күй поэмасының авторы. Ілияс Жансүгіров. Ілияс Жансүгіров, Молқыбай күйші жайлы айтқан, иә? Тамаша. Келесі. Төрт жердегі тоғызын қанша? Төрт жердегі тоғыз, 36. 36, жауап қабылдасақ болады, тәрекелді. Ал келесі. Жамбыл Жабаевтың ұстазы. Сүйінбай Аронұлы. Жамбыл Жабаевтың ұстазы Сүйінбай Аронұлы. Бәрекелді. Қырғыз ақыны қатағанмен айтысқанда менің бірім Сүйінбай деп бастағаны. Бәрекелді. Серік Сәпиев. Қай жылы олимпиада чемпионы болды? Серік Сәпиев Лондонның олимпиадасында қай жылы? Олимпиада чемпионы ғой. Қай жылы? Қай неде? Жылы ғана бұл жерде жылын сұрап тұрмыз. Қай жылы? 12-ші жылы Лондон олимпиадасы. 2012-ші жылы Лондонда. Жауап қабылдасақ болады. Қазақтың соңғы ханы. Кенесары хан. Қазақтың соңғы ханы Кенесары хан. Бәрекелді. Мұхтар Шахан қай жылы Қазақстан Республикасының халық жазушысы атанды? Мұхтар Шахан қай жылы Қазақстан Республикасының халық жазушысы? Кейіннен ба десең? Ойланыңыздар. 7 секундыңыз қалды. Кейін ету. Тәуелсіздік алғаннан кейін халық жазушысы ма? Қазақстан Республикасының халық. Халық жазушысы. Қазақстан Республикасы. 91 жыл шығар десең бе? Қарсыз. 2000 жылдар. 2000. Тоқтар Шаханов. 1996 жылы Қазақстан Республикасының халық жазушысы атағын алды. Мен туылған жылы ғой. Жақсы кеттік. Шешуші кезеңнің соңғы сұрағы. Монаконың астанасы. Монаконың астанасы. Монаконың астанасы Монако. Дұрыс, бәрекелді. Жауап қабылдаймын. Мінекей, құрмет отбасылар, барлық кезеңді де аяқтадық. Ұпай сандары, яғни ортақ ұпай сандары. Сонымен ұпай сандары. Ақжол тобының капитаны 5-ші кезеңде 3 ұпай жинадыңыз. Бірлік тобы 4 ұпай жинапсыз. Ортақ ұпай сандары. Бірлік тобы барлық кезеңді қосқанда
қоржында 14 ұпай. Ақ жол тобы 5 кезеңді қосқанда 17 ұпай. Алғыс хат Жетісу телеарнасы ұйымдастырған зерделі отбасына, яғни осы хабарға белсене қатысқан үшін Мұсаевтар отбасы марапатталады. Және де дәл осындай марапатпен ақ жол тобы. Құрметті отбасылар, 32 отбасының ішінен суырылып шығып жеңімпаз атандыңыздар. Сіздер нағыз зерделі отбасысыздар. Енді рұқсат болса, ортаға осы арнамыздың бас продюсері Жайлаубаев Жұмахмет Жанахметұлын ортаға шақырайық. Арнамыздың атынан және қазір өзі айта жатар, тағы да бір керемет марапаттарымыз бар. Құрметті отбасылар, сіздер жеңістеріңіз құтты болсын. 32 отбасының ішінен суырылып, қанша уақыт мұны жақсы өнер көрсетіп келесіздер, біліктеріңізді, білімдеріңізді көрсетіп, финалға шығып отырсыздар, жеңіс құтты болсын. Енді бұл жерде бірінші орында жүлделі, екінші орында жүлделі ғой, бірақ ана екінші орын алған адамымызға бір жеңіліп қалған сияқты сезінеді де, бірақ енді 32 адамның ішінен екі топ суырылып шығу деген арттарыңызда 30 семья қалды мысалы. Мен енді көп барлық бас аяғына дейін қарап отырдық қой енді. Сіздерге өте риза болдық, ойын өте қызықты, тартысты болды. Бір риза болатынымыз, екі ұлдың да жақсы тәрбиелеп келатыр екенсіздер, жақсы білім беріп келатыр екенсіздер. Сіздерге сол жағынан қатты ризашылығымызды білдіреміз. Асылхан да, Расул да өте білімді, тіпті кейде осы ата-анасын білмейтіндерін сыбырлап айтып жатады. Осы финалдың өзінде сондай жағдай болды ғой. Мысалы, өткен бір айтыста Расул бір футболдың командасының тренерін айтып жатыр да, шет елдегі біреудің, оның аты мынандай деп. Соған таң қалып кейде бір нелерінде риза отырдық. Жеңістеріңіз құтты болсын. Осылай білімдеріңізді ұштап, басқаларға бір жол көрсетіп, өнеге болып жүре беріңіздер. Енді біздің жетісу арнасының сіздерге дайындаған аздаған бір сый сияпаттары бар. Мынау екінші орын алған отбасына отбасыларыңызбен, жолдастарыңызбен барып, бір рет осындай бір тандор деген мейрамханада өздеріңіз бір кеш ұйымдастырып өткізуге болады. Мынау соның сертификаты. Барлық ақшасы төленген. Топ капитаны келіңіз. Топ капитаны. Отбасылық кешкі ас, тандор мейрамханасы. Қошеметтеріңіз. Ал енді Жұмахмет аға барлығы сұрақ қойып жатады. Осы жолдама біресе Лондон дейсің, Марзен, біресе Түркия дейсің дейді. Осын енді өзіңіз айтыңызшы. Енді қазір ораза кезінде қаржылыққа да жолдама беріп жіберуге болатын еді енді. Бірақ енді бұйырса ол да болар. Бірақ біз енді отандық бизнесті қолдап, отандық өнімді қолдайтын жетісу арнасы ғой. Сондықтан өзіміздің шет елдің ешқандай бір кем емес, осы текелі шипажайына сіздерге отбасылық жолдама барып, жақсылап демалып, оқу жылының алдында бір тынығып алыңыздар деп, осы жолдаманы табыс етуге рұқсат етіңіздер. Мақсат аға. Және де мінекей зерделі отбасы 2019 құрметті көрермендер. Тамаша, құтты болсын жүлделеріңіз. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғыс айтамыз сіздерге. Топ капитандарына сөз кезегін берейік, бәлкім балалардың да, аналардың да айтары бар шығар. Ал жеңімпаздар сіздерден бастайық. Қандай сезімде тұрсыздар енді? Сезім енді бір керемет сезім дейміз, шыны керек. Енді 32 отбасына қатысып, осы зерделі отбасы бағдарламасына қатысқаннан бері бір үйде бір өзгеше атмосфера пайда болып, дайындық болмаса жаңағындай бір-бірімізге сұрақ, жай әншейін күнделікті тұрмыс салтынан бөлектеу, бір кешкісін бір уақыт отырып дайындалатын бір дәстүр пайда болды.
ол жалғыз осы бағдарлама үшін емес, өзім үшін өте бір үлкен бір өсу деңгейі болып десек, артық айтпаған болармыз. Мынау жаңа осы зерделі отбасы сияқты бағдарламалар арналарыңызда көп болсын. Бұның ауқымы әлі кеңей түссін. Жаңа Жұмахмет ағамыз айтқандай, ораза кезінде қажылыққа да жолдамай берсек болар еді деп, сондай деңгейге жететін болсын. Алла тағала үлкен жетістіктерге жете берулеріңізге шын жүректен тілектеспін. Өте қуаныштымын. Рахмет көп. Сіздің айтарыңыз бар ау, осы түріңізден көрініп тұр. Асылхан айтсын деп едім. Айтыңыз. Айта ғой. Той иелер өздеріңсіздер бүгін, немене? Айта ғой. Көңілім жақсы. Осы 32 отбасынан әкем мен анама көп рахмет дайындалған үшін. Сұлашырым көп. Сосын дайындалғандар, анам дәптерлерге, мысалы, Жұмахмет, Абай Құнанбаевтың жылдарын, тағы да көптеген жылдарды, Астаналарды жазған, соған көп рахмет. Бәрекелді. Тамаша. Балаңыз тілім балы. Енді апай, не дейсіз? Рас па осы балаңыздың айтып отқаны? Балалы үйдің ұрлығы жатпас деп, енді рас жаңағы жолдасы мақсат айтты ғой. Расымен жаңағы жарыс үшін ғана емес, осы жарыс бір жағын түрткіл болды бізге. Сауатымызды ашып, ертең шетелге шықсақ та, басқа жерге барсақ та ұялмай, мына Эйфель башнясының несі қанша метр, мынау түн метр, Мариан шұңғыма деген кезде, мағжан туралы сұраса, біз ұялмай бетімізді ашық жауап бере алатын дәрежеге жетіп қалдық, бұйыртса енді бір аз-маз процент пайызы болса да. Бейбіт аға, сізде сайыс алдында айтқан болатынсыз. Бізде дайындаламыз, бір отбасымен жиналып дегенде, қанша уақыт бөлесіздер осы дайындыққа? Қанша дегенмен финалға жеттіңіз ғой? Біріншіден енді 6 айға созылған осы зерделі отбасы, барша көрермендерге де, мына қатысушы жандарға да үлкен жаңағы өзінің бір жақсы әсерін қалдырды. Себебі мына бұрынғы мектепке қабырғасында оқыған дүниелер болсын, кейінгі ана оқу орындарында оқып және ұмыт қалған дүниелер болады ғой. Сондай дүниелерді қайтадан есімізге түсірді. Керемет, отбасымызбен жиналғанымызда қазір интернет желісі деген бар. Содан ақтарып алып, бірімізге біріміз сұрақ қойып, сол жағынан үлкен бір аура дейміз ғой, қалдырды. Жаңағы ұмыт қалған дүниелерді есімізге түсірдік. Оны көріп отырмын. Бізбен қосына ағайын, туған, туыс көреді, жаңа дос жаран көреді. Олар да осылай екен ғой, былай екен ғой деп, оларға да бір жаңағы бұрынғы өткен кеткен жаңағы бағдарлама, не дейміз ғой әлгі, естеріне түсуге үлкен себеп болды да, көп тақырыптарды. Баяғыда оқығандар, иә, мысалы? Мектеп қабырғасында оқыған дүниелер кездесіп жатыр. Оны бірінші бағдарламаларда біз жауап бере алмаған дүниеден келесі бағдарламаға өтіп кеткенде оған дайындалып келеміз ғой міндетті түрде. Сол жағынан үлкен бір керемет серпіліс, ізденіс пайда болды бізде білім жағынан. Осы тұрғыда осы жоба авторлары Жұмахмет Жан Ахметұлына, Марлен өзіңізге үлкен алғысымды білдіремін. Осы жоба ары қарай өзінің жалғасын таба берсе екен деймін. Бұндай жобалар біздің барша жұртқа керек деп ойлаймын. Бүгінгі жеңіс тұғырынан көтеріліп жатқан бір жақ өздеріміздің әріптес жаңағы мақсат бауырымызбен кенжеке ханымдарға сәттілік тілеймін, құтты болсын деймін. Енді бұл бағдарламаға қатысудың өзі жеңіс деймін. Ана жаңа финалға дейін жетудің өзі емес, тіпті қатысқанның өзі үлкен жеңіс деп тілеймін. Осыны бағдарламалар көп болсын, жалғасын таба берсін дегім келеді. Үлкен рахмет сіздерге, барша Жетісу арнасына рахметімді. Айнұр жеңге, айтарыңыз бар ма? Иә, біріншіден осы қасиетті ораза айы баршамызға құтты болсын, қабыл болсын. Міне неше айдан бері созылған зерделі отбасының міне бүгінгі финалына да аман есен жеттік, Аллаға шүкір. Бұл енді зерделі отбасы барлық әрбір отбасыға өте қажет ауадай дүние деп ойлаймын да өзім. Жаңағы бәрі айтып өтіп жатыр ғой, қаншама үйде дайындық, бейбіттер өзі соткамен қарайды, мен жазам, бұлар тек соткамен қарайды. Жазғанның өзі мида қалады да біраз нәрселер. Иә, қанша ақындарды мысалы біз бұрын өтіп кеттік, бірақ соларды ұмытып қалған да уже, неде қолданбағаннан кейін.
мына өте жақсы бағдарлама болды. Үлкен алғысымды білдіремін осы сіздерге, басшы ағамыз Жұмағабет аға басқарып отырған, осыны ұйымдастыруға отырған Алла разы болсын сізге, жүргізушімізге де үлкен рахмет. Аяқтан тік тұрып осы бағдарламаны өз деңгейінде жүргізіп жатқанына. Екі хабарда да осылай тұрып тұрамын. Сонымен Расул Батыр, сіз не айтасыз? Зейнерат басы бағдарламасына рахметін айтам. Біз екінші орын алған өзі бірінші орын мен. Бірінші орын алған сияқты. Сондай сезімде тұрсың ғой. Жазғы демалыстарың құтты болсын. Рахмет, рахмет. Мінекей қадірменді көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Шаңырақтарыңызда Жетісу арнасы қосулы болсын. Осымен Зерделі отбасы интеллектуалды ток-шоуының маусымы аяқталды. Оқып жүрейік, зердемізге тоқып жүрейік. Сау болыңыздар. Құтты болсын, ағайындар, құтты болсын.